Жабар арнасы негізі өте көп қаралым жинайды. Менің білуімше, иә? Миллионнан асты. Идея қайдан келді? Және күйеуіңіз қалай қабылдайды? Идея сол декретте отырғаннан ғой, деградацияға ұшырап қалған ғой, отырып алып жаңа. Сол себеп болды. Сол себепті. Андай үйім шашылып жатады, күйеуім тұр анау, мен тұрмын мынау, балам мынау. Күйеуге не болды? Енді андай күйеуім мысалы енді мен андай ғой. Өз настроениесі болмасын, күйеуінде настроениесі болмайды. Ол да кешігіп келеді жаңағы, ей қойшы деген андай внимание іздеймін, күтемін, ол сол күткен сайын кешігіп келе береді, содан кейін уайымдап, неткеннен кейін қойшы дедім, мен мынау деген болмайды. Және өзімнің инстаграм парақшам жайына қалды. Не істеймін, бірдеңе істеу керек. Yeah. Ақыры өстіп былығып отырмын, осыны айтайын да дедім да. Комментарийларды оқып қарасам өте көп жазады. Негізі сіз үнемі күйеуіңізді жаман қылып көрсетесіз, бүйтесіз деген сияқты. Күйеуіңіз қалай қабылдайды? Күйеуім жақсы қабылдайды оған. Сондай емес пе ол просто? Мені төркінге жібермейді деген тақырып бар сіздерді. Мені маған ақша бермейді қалай деген сияқты тақырыптар көп қой негізінде. Көп. Өте фамилияма ауыспадың деген соңғы не шықты. Ренжімей ме туыстары? Жоқ, ол кісілер ренжімейді. Себебі андай білет әзіл түрінде екенін. Ол кісілер және түсіндіріп айтқан, біз енді қазіргі заманауи бағыттарды білмейміз, жастарға не ұнайды, не ұнамайтынын білмейміз. Шектен тыс асып кетпесеңдер болды деп айтқан. Ал жолдасым жаңағы жамандағандарын кейбіреуін асыра сілтеп айтып жатқаннан кейін, өзі нақты білгеннен кейін және өзі редактура жасағаннан кейін оған еш ренжімейді. Ол тек қарайды. Мен артық айтып тұрмын ба, жетпей тұр ма, кейде жетпесе одан сайын жамандашы деп айтады. Who's that?